Assalamu alaikum ulttuk arnay eferinde akhbarat studiyada Qonisbek Terequlu suud audarmashy Şırın Janqabul. Алматы облысы Абай ауылының маңында медициналық қалдықтар шашылып жатыр. Зиянды заттар қоқыс полигонының сыртына төгілген деп жергілікті тұрғындар дабыл қағып отыр. Бізбен тікелей байланысқа шығатын өңірдегі тілшіміз Қуаныш Қанатұлынан мән-жайды сұрап көрейік. Қуаныш, зиянды қалдықтар мал жайылымы мен егіс алқаптарына төгілген дейді, рас па? Қайырлы күн, Қонысбек. Я, біз жаңа ғана сол жерге барып, бәрін өз көзімізбен көріп қайттық. Медициналық қалдықтардың көлемімен ондағы заттардың алуандығын көріп жаға ұстадық. Мәселен, шприцтер, инелер, ішінде сараптамаға алынған қаны бар пробиркаларды өте көп мөлшерде шашылып жатыр. Ең сорақысы, адамның дене қызуын өлшейтін термометрлер бүтіні бүтіндей сынғаны сынғандай ашық шашық төгілген. Ал термометрдің ішінде өздеріңіз білесіздер, радиоактивті сынап бар. Қуаныш, ол заттар ауыл маңына қайдан келген, қай мекемеге тиесілі екені анықталды ма? Медициналық қалдықтардың сыртындағы қағаздардан бұл заттар ескелді. Қаратал аудандық ауруханалары мен Талдықорғандағы инфекциялық ауруханаға тиесілі екенін анық аңғаруға болады. Тіпті ол жерде медицина қызметкерлерінің аты-жөні мен қолы қойылған ыдыстарды да байқадық. Дәл қазір бұл жағдай бойынша тергеп-тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Қорытынды жаңалықтарда құзырлы орган түсініктемелерін алып толығырақ баяндайтын боламын. Қонысбек. Рахмет, Алматы облысынан тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Қуаныш Қанатұлы. Өскемен қаласының іргесіндегі жасанды су қоймалардың бірінде балық қырылып қалды. Тоғандағы су толық еріген соң ұсақ шабақтар жағада жайрап қалған. Енді сол маңдағы Ушанов ауылының тұрғындары тоғаннан су ішкен малға зияны тие ме деп алаңдап отыр. Экологтар мен балық шаруашылығының мамандары ол жерге барып шамамен 40 келідей қырылған шабақты жинап алды. Ал мамандар тоғандағы судан сынама алып сараптамаға жіберді. Бұдан 2 жыл бұрында көктемде осы тоғаннан балығы қырылып қалған. Ол кезде ауа жетпегенін өлгені анықталған болатын. Біз енді сол жерден жәнегі наука суды алды, анализға, чтоб жәнегі толық балық неден қырылғанын осыны артынан айтатын боламыз. Негізі біздің болжам бойынша судың деңгейі түсіп кетті де, сонда судың деңгейі 2-3 метр болса, қыста өте суық болғандықтан су полностью қат қалады түбіне дейін. Сонда жәнегі балыққа ауа жетпегеннен кейін ол қырылып сондай болуы мүмкін деп болжам жасап отырмыз. Биылғы 1-90-да бірқатар министрлік 20 миллиард теңгені игере алмаған, бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Дегенмен оның 5 миллиарды үнемдеу арқылы ведомстволар қоржынында қалып отыр. Ал қалған 15 миллиард теңгеде денсаулық сақтау, мәдениет және спорт, сыртқы істер, экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі игере алмаған. Қаржы министрі Ерлан Жамаубаев қаражаттың игерілмеуіне шарттарды ұзақ жасау, шоттардың кеш ұсынылуы секілді көптеген құжаттарды рәсімдеудің ұзаққа созылып кетуі себеп дейді. Алғашқы үш айда Алматы қаласы, Ақтөбе, Маңғыстау және Түркістан облысы трансферті игермеген. Жұмсалмаған қаражат 3 миллиард теңге. Жалпы 1-90 сандағы жалпы ішкі өнім 4,4%-ға өсті. Ел экономикасының өсіміне өңдеуші өнеркәсіп салалары оң ықпал етіп отыр, деді үкімет басшысы. Биылғы жылғы қаңтар-наурыз айларының қорытындысы бойынша Ақмола, Алматы, Жамбыл, Шығыс Қазақстан облыстарында, Шымкент қаласында және Елордада барлық негізгі көрсеткіштер бойынша өсім бар. Қалған өңірлер жұмысты жандандыруы тиіс. Жалпы алғанда еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына шектеу шараларының әсерін барынша азайта алдық. Бұл жұмыстарды жалғастыруымыз керек. Сонымен қатар енді үкімет алдында тұрған күрделі міндеттердің бірі инфляцияны ұстап тұру. Наурыздың қорытындысы бойынша оның жылдық деңгейі 12%-ді құрады. Мұның да өз себебі бар, деді үкімет басшысы. Біріншіден, Қазақстан сауда-саттық орнатқан елдерде де инфляция өсіп барады. Сонымен бірге әлемде азық-түлік бағасы қымбаттап отыр. Негізінен дәнді дақылдардың, өсімдік майының, қанттың, ет пен сүт өнімдерінің бағасы өсті. Бұл отандық нарыққа да тікелей әсер етіп отыр. Премьер-министр президент тапсырмасына сәйкес алдағы 3 жылға арналған инфляция деңгейін бақылау және төмендету бойынша кешенді шаралар іске асырылып жатқанын да айтты.
Павлодарлық дихандар мемлекеттік азық-түлік келісім шарты корпорациясын сотқа бермек, себебі дәл осы мекемені кесірінен шығынға батып отыр. Көктемгі егісті бастай алмай отырмыз дейді. Сергей Юсин былтырғы орақтан 500 тонна күнбағыс дақылын жинаған. Өнімді еш шашау шығармай, жолғыдық элеваторына апарып, құрғатып, тазалаттырған. Арнайы қоймаға салдырған, өзіне қойылған талаптың бәрін орындаған. Бірақ мемлекеттік кәсіпорын өнімнің ақшасын аударуға асығар емес. Екі жақты уағдаласқан заңды құжатта былтырғы 1-ші желтоқсанға дейін есеп айырысу міндеттелген. Продкорпорация нас тормозит. Азық-түлік корпорациясы бізге кедергі болып тұр. 4 айдан бері өнімнің ақшасын төлеген жоқ. Басқа клиенттерге сатып жіберсек, келісім шартты біз бұзған болып шығамыз. Сақтап берген үшін элеваторға төлеу керек. Егісті бастау үшін тұқым, жанар жағармай алу қажет. Ақшаның бәрі осы өнімнің сатылымынан түседі. Павлодарлық дихандар өткен жылы күнбағыстан 178 мың тонна өнім жинаған. Қазір соның 46 мың тоннадан астамы қамбаларда жатыр. Майлы дақылдарын өткізе алмай отырғандардың жанайқайын азық-түлік келісімшарт корпорациясы мен салаға жауапты министрлікке жолдадық. Осы мәселені зерттеп жатқан тілшілеріміз кешкі жаңалықтарға сюжет бермек. Енді жаһандағы жағдай, Украинада әскери қақтығыс басталғалы 6 аптада 4 миллион 800 мың бала босқынға айналған. Бұл осы елдегі балалардың 3-тен 2 бөлігі. Бұл мәлімет Біріккен Ұлттар ұйымының отырысында келтірілді. Сонымен бірге 142 бала мерт болған ұйымның дерегінше, қаза тапқан жасөспірімдердің саны бұдан әлдеқайда көп болуы мүмкін. Жиында Украина мен Ресейдің Біріккен Ұлттар ұйымындағы тұрақты өкілдері гуманитарлық ахуалға қатысты өз пікірін білдірді. Украина өкілі Сергей Кислица Ресей күштері қатыгездіктерге барып, жалған үгіт насихат жүргізді деп айыптады. Ал Ресей өкілі Дмитрий Полянский мұны жоққа шығарып, Мәскеуге тағылған айыптардың еш дәлелі жоқ деп мәлімдеді. Украинадағы соңғы жаңалықтарға келсек, Ресей күштерінің шабуылы Донецк пен Луганск облысында шоғырланған ұрыс Николаев пен Херсонда жүріп жатыр. Президент Владимир Зеленскийдің сөзінше, Ресей күштері Харковте ондаған мың мина қалдырған. Тұрғындарға абай болу туралы ескерту жасалды. Сонымен бірге Украина билігі Мариуполь Ресей күштерінің бақылауына өтті деген ақпаратты жоққа шығарды. Британ барлаушыларының дерегінше Донбастағы әскери қақтығыс 2 аптада күшеюі мүмкін. Тағы бір айта кететіні, тұрғындарды эвакуациялау бүгінде жалғасады. Бұл үшін 9 гуманитарлық дәліз жұмыс істеп тұр. Жалғастырамыз. Әлемдік сауда өсімінің қарқыны биыл күткендегіден 3% дейін қысқаруы мүмкін. Дүниежүзілік сауда ұйымы бұған дейін аталған көрсеткіш 4.7% жететінін болжаған. Сауда мен өндіріс көлемінің қысқаруына азық-түлік пен энергия бағасының өсуі, сонымен бірге Ресей мен Украинадан экспортталатын тауарлардың азаюы әсер етеді. Ал Standard & Poor's рейтинг агенттігі Ресей сыртқы қарызы бойынша дефолт жариялаған мәлімдеді. Мемлекет облигация иелеріне доллардың орнына рубльмен төлеуді ұсынған. Кремль болса, елдің өз қарызын өтеуге ресурстары бар, сол себепті дефолтқа объективті себеп жоқ деп мәлімдеді. Ел жаңалықтары. Таразда тағда қару табылды. Қаңтар оқиғасы кезінде қолды болған қару жарақ пен оқ-дәрілерді іздестіру жұмысы өңірде әлі де жалғасып жатыр. Полицейлер жедел іздестіру шаралары нәтижесінде 6 қару, 3 граната, 5 оқшантай және 216 патрон тапты. Оның ішінде шолақ және тегіс ұңғылы мылтықтар, тапаншалар мен жарылғыш гранаталар анықталып тәркіленді. Қазір табылған қаруларға қатысты сот баллистикалық сараптама тағайындаған. Ал полиция департаменті ұрланған қару жарақ пен арнайы құралдар өз еркімен тапсырғандар жауапкершілікке тартылмайтындығын хабарлады. Жамбыл облысының полиция департаменті қарудың, оқ-дәрілердің, арнайы құралдардың орналасқан жері туралы хабарлаған немесе оларды полицияға өз еркімен тапсырған адам, егер басқа құқық бұзушылықтарға қатысы болмаса, қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікке тартылмайтынын ескертеді. Қарағанды облысында жүк пойызы әйел адамды қағып кетті. Ол алған жарақатынан сол жерде жан тапсырған. Қарабас Топар теміржол өткелінде болған қайғылы оқиға жергілікті желілік полиция бөлімінде тіркелген. Қазіргі уақытта іс бойынша тиісті тергеу амалы жүргізіліп жатыр. Ведомство тергеу аяқталғанша өзге ақпаратты жария етуге болмайтынын хабарлады. Еске салсақ, өткен аптада дәл осындай қайғылы оқиға Балқаш қаласында болған еді. Аталған факт Қарағанды сұрыптау станциясындағы желілік полиция бөлімінің сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізілімінде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 344 бабының 2 бөлігі, яғни абайсызда адам өліміне әкеп соққан теміржол көлігі қозғалысының қағидаларын бұзу бойынша тіркелді. Қазіргі күні тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.
Жалғастырамыз. Ақтауда жүріп келе жатқан көліктің капотына шығып алған ер адамның сәрекеті жұртты шошытты. Келеңсі жайт кеше 7-ші шағын ауданда жол бойында болған. Капоттың үстінде жатқан жігіттің қолында ұялы телефоны бар. Оның мұндай қадамға неге барғаны белгісіз. Полицейлер тез жолда жүру ережесін бұзған көлік жүргізушіні анықтап, әкімшілік хаттама толтырған. Шұрық тесік жолдар әбден қажытты. Түркістан облысы Сарағаш ауданындағы Жібек жолы ауылы тұрғындары арнамызға хабарласып осындай шағымын айтты. Небәрі 3 ақырымға созылатын жалғыз жолға күрделі жөндеу жасалмақ түгілі таста төселмеген ойлы шұңқырмен діттеген жеріне жеткенше жүргізушілердің де діңкәсін құртады. Оның өзі жаңбыр жауса ми батпаққа айналады деген жұрт биліктен жол салып беруді талап етті. Айнұр Ақбаева тарқатады. Жібек жол ауылындағы негізгі көшенің қазіргі жағдайы бұл. 300-ге жуық тұрғын осы жалғыз жолмен орталыққа қатынап, балалары мектепке барады. Кредитке жұрттың бәрі машина алады. Кредитін төлеп болам дегенше, ана машиналар еше қарбадан артық болмай қалады. Темірін бәрі сынып, бөлшек-бөлшек болып қалады. Жол жаман, машина кірмейді. Бұерді көбісі үйін тастап кетіп қалды. Жетім, жесірлер, осы жерде жағдай нашалар, отбасылар тұрады осы жерде. Такси шақырсаң 2000-3000-мен алып кетеді такси. Кемізге келмейді такси. Үш балам бар мектепке келеді, ана жерде тұрады да тастап кетеді баламды. Светті де өзіміз құрдық ол жерде. Бала екі жағына канализация қазып, екі жағына өзіміз жолды жөндедік. Көпір салдық өзіміз, бәріміз қалжына. Оған қашан қалтаң көтереді? Абар жоқ, 5000 теңге жұмыс істейсің. Ауыл тұрғындары бар тіршіліктің осы жолға қарап тұрғанын айтады. Жауын жауса батпақ, күнсізсе шаң аспанға көтерілетін азабын қашанға дейін тартамыз деп қынжылады. Әкімдерге біз жаңадай осы жол мәселесін, газ мәселесін сұрап барсақ, екі түрлі сылтау айтады. Елді мекен жетпейді дейді, халықтың саны дейді, болмаса базада жоқсыңдар дейді. Біз құжатымыз бәрі түгел болса, біз қалай базада болмаймыз? Госактымыз бар, бәрінің решениесі бар. Бәрі онда пропискі тіркелген үйлерімізде тұрмыз. Ал жергілікті билік жолдың жырын жақсы білеміз деп отыр. Тіпті оны жөндеуге 53 миллион теңгеге жобалау құжаттарын жасатқан. Алайда қаражат бөлінбепті. Қазір біз ұсындық жол бөліміне, бюджетке ұсынылды, бірақ қаржы қазір бөлініп атқан жоқ. Кешегі сессиядан да бұл қалды. Бірақ бұл облысқа да ұсынылды. Өйткені сумма үлкен бұл көше. Сондықтан енді сосын ауыл ел бесігіне де ұсындық біз республикадан бөлінетін қаржыларға да. Қазір күтіп отырмыз. Ақыры ол бағдарламаға да ілінбей қалған. Ауданның жолға жауапты мамандары оны жөндеу үшін көшеге алдымен газ кіруі керек дейді. Бірақ көгілдір отынның құбырлары 4 жыл бұрын тартылғанмен орталық жүйеге қашан қосылатыны белгісіз. Оның нақты уақытын сала басшылары да дөп басып айта алмады. Айнұр Ақбаева, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан. Ғылыми және ғылыми техникалық қызмет нәтижелерін коммерцияландыру. Бүгін Елордада осындай атаумен форум көрме өтіп жатыр. Жұртшылық ғалымдардың түрлі салада жүзеге асқан ғылыми жобаларын тамашалайды. Ғылым күніне орай ұйымдастырылған шара туралы тікелей эфирге қосылған әріптесім Берік Көшербай әңгімелейді. Берік, биылғы көрменің қандай ерекшелігі бар екен? Ассалому алейкум, Қонысбек. Иә, ерекшелік бар. Яғни бүгінгі көрмеге коммерцияландыру бағытында грантқа қол жеткізіп, нақты жүзеге асқан жобалар қойылған. Олар бұған дейін өткен байқауларда жеңімпаз атанып, әрқайсына шамамен 300 миллион теңгеге дейін мемлекеттен қаржы бөлінген. Қазір олар нарыққа өздерінің инновациялық өнімдері мен қызмет түрлерін шығарып отыр. Яғни біз бұл жерде бизнестің және ғылымның тиімді интеграциясын көріп отырмыз. Ал бұл дегеніміз экономиканың инновациялық дамуының негізі. Бізде қазір жалпы 151 жоба жүзеге асырылуда. Соның 120-дан астамы өзінің алғашқы коммерциялық сатылым деңгейіне қол жеткізе білді. Жалпы сатылым көлемі 20 миллиард теңгеге жуықтап қалды. Бұл өте үлкен жетістік деп ойлаймын. Алдағы уақытта қазақстандық ғалымдардың өнімін шетелдік нарыққа да шығару көзделіп отыр. Бұл елімізді технологияларды экспорттайтын мемлекетке айналдыру бағытындағы жұмыс деп білуіміз керек. Бүгінгі көрмеде негізінен медицина, ауыл шаруашылығы, машина жасау, химия өнеркәсібі, экология және IT технологиялар саласында ғылыми жобалар көрсетіліп жатыр. Түстен кейін ғылым қызметкерлері күніне орай пленарлық отырыс өтеді және үздік ғалымдар марапатталады. Қонысбек, мендегі ақпарат осы, сөз тізгіні сізде. Елордада өтіп жатқан шарадан байланысқа шыққан әріптесім Берік Көшербай.
Ғылым ғажайып әлем. Бүгін Елордада осындай атаумен мектеп оқушылары арасында ғылыми көрме өтті. Шара білім басқармасы мен елордалық білім ордаларының қолдауымен ұйымдастырылды. Интерактивті көрмеде үшті әлем, IT аймақтар, TEDx форматындағы қойылымдар мен түрлі платформалар ұсынылды. Сонымен бірге ғылыми жобалардың тұсауы кесілді. Ұйымдастырушылар жасөспірімдердің ғылымдағы бастамаларын қолдау үшін көрмені жыл сайын өткіземіз дейді. Он жаңағы алаң жұмыс істеп тұр қазіргі таңда. Балалардың өзінің ойлап тапқан жаңағы жұмыстары, проектілері, жобалары осы жерде көрсетіледі. Сонымен қатар кез келген Нұрстан қаласының тұрғыны, оқушысы болсын, ата-ана болсын, қазіргі күні осы жерге келіп, осы балалардың жетістіктерін тамашалауға мүмкіндіктері бар. Келіп түскен ақпараттар легі әзірге осындай. Біздің жаңалықтарды Телеграм арнасынан да оқуыңызға болады. Әзірге айтарымыз осы 17:00-де жүздескенше.